Солнечный екі кентінде бір қабатты баспаналардың құрылысы ойдағыдай жүргізіліп жатыр. Бір қабатты 72 баспананың құрылысы мен зерттеу СК серіктестігі айналысуда. Мұндағы жұмыстар өткен жылы тамыз айында басталған. На данный момент 20 домов. 72 үйдің 20-сында ішкерлеу жұмыстары аяқталды. 64 үйдің шатыры ойылды. Бір айдан соң баспаналар рет-ретімен қолданысқа беріледі. Өткен жылы күзде 210 жер үй мердігер компаниялармен салына бастады. Биыл олардың дені қолданысқа беріледі. Жалпы үйдің аумағы 70 шаршы метрден асады. Заманауи жаңа баспаналар Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында салынып жатыр. На данный момент в очереди 9396 человек. Жер учаскелерін имдену үшін 9000-нан астам азамат кезекте тұр. Мемлекеттік бағдарлама көмегімен олар Солнечный екі кентінде баспаналарға ие бола алады. Қазірдің өзінде 600 жер учаскесі берілді. Бір қабатты баспаналар мына үйдің сырт келбетінде технониколь материалымен қапталмақ. Ол суыққа да ыстыққа төзімді. Айта кеткен жөн, барлық инфрақұрылымдық желілер толығымен тартылады. Баспаналар кәдімгі пәтерлерден кем түспесі анық.